Barchangizga assalomu alaykum, hurmatli ko'rganlar. Bugun sizlarni ko'rishimdan xursandman. Barchangizni kirib kelgan 2021 yilimdan chin yurakimdan qutlayman. Seminarlaringizga densoqlik, jumsalaringizga tabas tilayman. Yangi 2021 yil barchangizga yaxshi yil bo'lib kirib kelsin. Bugungi Qarabog'si kuchni ko'rsatuvimizda Qarabog' milliy taomi Gürtükten boladı. Kazakçası beş parmak deyip aytıladı. Kazır sonu sizlerge körsetip baruda devam edemiz. Kete tuğun önümdemiz 1 kilogram göş, 800 gram un, 300 gram kartoşka, 150 gram keşir, 50 gram piyaz. Қазір бірінші қазанға көшті салып алып, ауқат пісіруді басаймыз. Бисмиллахиррахманиррахим деп қазанға көшімізді саламыз. Қаппағын жауып басып қоямыз. Қазанның астын отын қаттырақ шағып қоямыз. Қазан қайнағанша. Көпкілерін алуымыз қазан. Біраз жұқалап тура боламыз қазанымызға. Қазанға пиязды салып аламыз. Морковь саламыз. Картошканы да салып жібереміз. Бір қасық тамақ, екі қасық пен. Дәміне қарай тұзымызды салып жібереміз. Қазанды қайнатуды дауам етіп боламыз. Қазанның қаппағын жауып алып, қазанның астындағы отын орташа етіп қойып аламыз. Қайнатуды дауам етеміз. Қамырымыз, көш, картошка, кешелеріміз қайнағанша қамырымызды илеп тайырлап аламыз. Бірінші мәйек салып аламыз қамырға. Бір дана мәйек. Тұзланған суымызды құйып, қамырды илеп барамыз. Қамырымызды қаттылау илеп шығарып аламыз сөйтіп. Үйлеуін қандырып алдық, енді бір сағат демге қойып қоямыз. Қамырды жайып барамыз. Не достар, сорпамыз қайнап отыр. Көш, картошка, кешелеріміз бәрі пісіп, почти пісуге шамаладық. Қамырды жайып барамыз осылай. Не, құрметті көрермендер, қамырымыз жайып алдық. Жұқалақ осындай көріністе болады. Енді кесіп дайырлап аламыз.
Сай оқаға орап алып. Кесіп кесіп алып, солай араларын ашып ашып аламыз қолменен. Не күртікті салмай тұрып, бірінші көш картошка кешелерімізді ыдысқа сүзіп аламыз. Міне. Күртікті осындай сорпамыздың астын отын қатты қойып алып, күртікті салып барамыз. Тұздыққа пиязымызды турап даярлап аламыз. Жұқалаймыз пиязды. Сондай көрінісі жұқалап турап даярлап аламыз. Міне, тұздығымызды сорпаның майлы жерінен құйып алдық, енді 5 минут қайната аламыз кішкене. Күртігіміз қазанда қайнап жатыр. Пах-пах, исінай. Міне, күртігіміз қайнап тайын, ыдысқа сүзіп аламыз. Міне, күртікті салып алдық ыдысқа. Тұздығымызды бетіне жаямыз солай. Сүзуқаларымызды жайып алдық. Енді көшелерімізді салып бетін безендіреміз. Картошка кешелерімізді осылай шетінен бір картошка бір кешелерді араластырып қоямыз. Міне достар. Күртігіміз дайын. Дастарханға мархамат. Іштеңіз ашылсын. Міне сорпамыздың көрінісі, құрметті көрермендер. Қарақалпақ халқында күртік дейді, қазақ ағайындарымыз бешбармақ деп айтады. Күртігіміз, бешбармағымыз дайын. Міне сорпамыз. Тағы да видеоларымыз дауым етіп барады. Келесі көрсетулерімізде қош сау саламатта болыңыздар.